Аңғал Батыр ауылдық кітапханасы Атазаң Азат елдің ар-намысы атты бейне жазбаны назарларыңызға ұсынады. Ұлы дала халқының тұрмыс-тіршілігінің рет тәртібі, салт-дәстүрі негізінен түсірілген жеті жарғы қазақ елінің нағыз әділ конституциясы болды. Қазақ халқының құқықтық заңының бірінші кезеңі қазақ елінің патшалық Ресейдің отарында болған 18 ғасырдан бастап 20 ғасырдың алғашқы кезеңін алады. Ал екінші кезең ол кеңестік социалистік республикалар одағы заманы еді. Үшінші кезең қазақ елі тәуелсіздік алған 1990 жылдан басталады. Отарлық заман мен кеңес одағы заманында қазақтың құқықтық әділет заңдары патшалық Ресейдің отарлау саясатына және Қызыл империяның идеологиясына сәйкес болды. 1991 жылдың 16 желтоқсанында Қазақстан жоғарғы кеңесі республикамыздың тәуелсіздігі мен егемендігі туралы заң қабылдады. Бұл тарихи құнды құжат тәуелсіз мемлекетіміздің конституциялық құқықтық негізін қалады. Осы сәттен бастап дербес ел болып, іргеміз бекітіліп, Қазақстан Республикасының тәуелсіздігі жер жаһанға жария етілді. Қазақстан Республикасының жоғарғы кеңесі дауыс беру арқылы 1993 жылы 28 қаңтарда Қазақстан Республикасы алғашқы ата заңын қабылдады. Бұл басты құжат ұлттық мемлекеттік тәуелсіздікті құрудың негізін қалай отырып, мемлекеттік басқару жүйесінің құрылымдық реформаларының бастауы болды. Қабылданған бас құжаттың кейбір баптарына өзгерістер мен толтырулар енгізіліп, 1995 жылы 30 тамызда ата заңымыз қабылданды. Бұл конституцияны еліміз референдум арқылы қабылдап, мемлекетіміздің бүгіні мен ертеңінің арасына алтын көпір салынды. Ата заңымызда адамдардың құқықтары мен бостандықтары, билік институттарын демократиялық жолмен қалыптастыру және дамыту. Қазақстанда азаматтық қоғам құру туралы дүниежүзі таныған прогресс идеялар бекітілді. Ата заң Қазақстан Республикасының азаматтарының өмірі мен құқықтары қорғалып, мемлекетіміздің дамуы, діни мәселелер, этнос аралық қарым-қатынастар үйлесіміне бұлжымас кепіл болды. 30 тамыз егеменді еліміз үшін елеулі күн. Жұмыр жердей жұртшылықты бір тудың астына бірлікпен жинап отырған айбынды ата заңымыздың қабылданғанына 25 жыл. 30 тамыз мемлекеттік мереке, Конституция күні деп жарияланып, жыл сайын республика көлемінде ерекше аталып өтілуде. Олай болса, Конституция күні құтты болсын, тәуелсіздігіміз мәңгілік болып, туымыз көкке желбірей берсін. Жасай бер, жасай